Орал қаласында көлікті тіркеу және жүргізуші куәлігін алу жеңілдеді. Оған облыстық әкімшілік полиция басқармасына электронды кезек жүйесін енгізудің арқасында қол жетіп отыр. Бұл жобаға өңір қазынасынан 30 миллионнан астам теңге жұмсалды. Қызмет жасау тәртібі халыққа қызмет көрсету орталығындағыдай. Мамандардың айтуынша, жаңа жүйе жұмыс сапасын арттырып, келушілер уақытын едәуір үнемдейді. Электронды түрде мемлекеттік көрсету қызметін алу үшін тіркеуге қою үшін әкімшілік құжаттарды алу үшін жаңағы айыппұлдарды төлеп келгенде мына халыққа қызмет көрсетеді. Біріншіден мына тіркеу емтихан бөлімі мен әкімшілік тобында осындай электрондық түрде системалар ашылып жатыр. Қолайлылығы келдік, мына документімізді алдық та тапсырдық. Өзің несін карточкасын берді, сол немен уақытымызды үнемделеді, сол отчет бойынша кіреміз. Өңірде жол ережесін бұзу бойынша күніне 400-ден астам дерек тіркеледі. Азаматтарға қолайлы болу үшін әкімшілік полиция ғимаратына айыппұл төлейтін терминал орнатылды. Орталықта сот орындаушылар да бар, енді мұнда көлікті айыппұл тұрағынан шығару үшін төлем жасауға да болады. Көрсетілген терминал арқылы ИИН арқылы, жеке сәйкес нөмірі арқылы, сонымен қатар мемлекет автокөліктің мемлекеттік тіркеу белгісі арқылы, сонымен қатар әкімшілік хаттамадағы нөмірдің арқылы іздеп тауып төлеуге болады.